Бұған бір ерекше күн. Ол білім күні. Білім дегеннің өзі қазақ тілі де болса, қайтты болмасын, ерекше бір орын алады. Білімді адам қашанда болса, халық арасында қайтылмасын, сыйлы құрметті болатын. Сондықтан осы тойға жиналған ұстаздар бар, аталар бар, студенттер бар, барлығыңызды осы білім күнімен құттықтап, келешекте білім жақсылы өмірге ие болуға, халық үшін, ел үшін, елге қызмет атқаруға сіздер дайын болады ғой деп тілек білдіремін. Алдарың ашық болсын, Алла тағала қашанда болсын, сіздерді қолдап жүретін болсын.